Ал шахарымыздағы Кривогуз көшесінде орналасқан 23 үйдің суық су құбыры жарылып, халықтың берекесін алуда. Қысымның төмендеуіне байланысты тұрғындардың пәтерлеріне тіршілік нәрі дұрыс жетпей жатыр. Кесірінен су ғимараттың жертөлесіне кіріп, төңіректі көлшікке айналдырған. Оқиғаның орын алғанына 10 күн жуықтаған. Алайда жауапты мекеме қызметкерлері жөндеу жұмыстарын жүргізуге әзірге асықпай отыр. Каждые через 15-20 минут вода набирается, вот ручья течет с этой стороны, ручья течет с этой стороны. А тут у нас стоит шить. Саяжан Ашкенова Кривогуз көшесіндегі 23 үйінде орналасқан азық-түлік дүкенінің иесі. Су құбыры жарылғалы кәсіпкер күні-түні жертөлені күзетумен әлек болуда. Себебі мұнда электр желісінің торабы орналасқаны. Шағын кәсіп иесі әр 15 минут сайын өзі орнатқан насосты іске қосып, ішке кірген суды сыртқа шығарады. Әйтпесе судың деңгейі көтеріліп, қайғылы оқиғада орын алуы ғажап емес дейді. Уже 10 дней качаем воду, в подвале собирается вода. Там у нас стоит щит. Өздеріңіз білетіндей тұрғын үйлермен салыстырған дүкендердің тоғы үшін төлемақы тарифі 3 есе жоғары. Ал 10 күннен бері әрбір 15 минут сайын осы суды насоспен сорып отырмыз. Қаншама тоқ айналдырдым, оның төлемақысын өз қалтамнан шығарамын. Қазір шығынға ұшырап жатырмын. Тіпті дені дұрыс саудада жүргізе алмаймын. 15 минут сайын алаңдап насосқа жүгіремін. Түні бойы осы жертөлені күзетіп отырамын. Ғимараттың жертөлесінен бөлек үйдің айналасында су басқан. Бұқара халық бұл үйдің су құбырларының жаңартылмағанына 40 жыл болғандығын айтады. Тұрғындар көлшіктерден адам түгілі көліктердің өзі әзер өтеді деп отыр. Тіршілік нәрінің сыртқа кетіп жатқандығынан қысым төмендеп жоғары қабаттағы пәтерлерге су жетпей жатыр. Ну нет уже в этой трубе 3 атмосферы. Если дадут 3 атмосферы, просто тут будет, знаете, фонтан выше крыши. Вот так чуть-чуть приоткроют. Чуть-чуть идет вода, и слава богу. Ну как, ну плавать, если лодку вот скоро купим. Здесь уже магазин очень сильно топит, то есть вода поступает, да. То есть пятый этаж не подходит вода. Тұрғындар қырық жамау болған құбырлардың ауыстырылуын талап етуде. Ал Қарағанды су компаниясының 10 күн бойы құбырлардың жарылған біле тұра әрекет етпеуі халықтың наразылығын тудырған. Өз кезегінде жауапты мекеме өкілдері болса, үйдің айналасын басқан су еріген қар су екендігін айтады. Тексеру нәтижесінде еріген қардың суы басқандығы белгілі болды. Ал су құбыры енгізетін орнынан келіп жатқан су аз мөлшерде. Яғни су ағып жатқан судың мөлшері аз. Дегенмен Қарағанды су компаниясының қызметкерлері Кривогуз көшесіндегі суық су құбырлары жоспар бойынша күн жылынғанда алмастырылады деп сендірді. Ал ол уақытқа дейін тұрғындарға тек өз күштеріне ғана сенуге тура келеді. Аяжан Ералы қызы Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.